Әнші Інжу рухани күйзелістен кейін шығармашылығын қайта қолға алды. Жабыққанда жанын жұбатқан спорт немесе ән емес, табиғат. Жан ауруынан сол жерден емделдім деп айтсам болады. Әр адам баласынан ол кездеседі, әр адам баласын басынан ол өтеді. Ал менде де сондай бір жайт болған кезде, жаңағы орталықтың қызметкерлерімен сол орталықтың табиғаты, жалпы сол жер маған үлкен күш-қуат берді. Қандай себепке байланысты рухани құлдырадыңыз деген сауалымызға жауап ала алмадық. Әр адамның басында кездесетін уақытша мәселелер болады. Соның бірі деп құтылған әншіні қандай сұрақ көп мазалайтынын білдік. Қашан тұрмыс құрасыз, қашан тұрмыс құрасыз дейді. Енді ол жүрек қалауымен, ол да оның да ауылы алыс емес. Жақын арада мүмкін қуанып қаларым. Ал жалпы жаңындай өте көп қазіргі мақсаттар бар алға қойған. Соларды осы 42 айынан бастап іске асырам деген ойдамын. Жақында табиғатына ғашық болып, сол жердің сұлулығын әнге қосқан Інжудің жаңа клипінің тұсауын кесеміз. Арнамыздан ажырамаңыздар.